Assalomu alaykum barchangizga. Mine bizler hozir Gold Millennium restoranining oldida turibmiz. Kechagida aytganimizda 28 mart kuni 11.91 kompaniyasi, taksi kompaniyasi xalqqa as ovqat beremiz deb edi. Endi mine xalq jinalib kelib atıpdı. Hozirning o'zinde biraz xalq ishga kirib, o'z qonaq bo'lib ketdi. Hozir ishga kirib, ishni de ko'ramiz. Sonuçta halk mı işin altı tuttu mu yanında da? Yine kuru otursak, hazır gideyim. Biraz halk gelip, konak bol kıyıttı. Yine de izin izlemeye atıp da, hazır da kiyeli atıp da. Assalomu alaykum ağalar, asıl olsun. Әуелі алда ұйыңдасын, мал табар болып, жолыңда қыдыр атаң болсын, жолдасын, денсаулық пен бақтың басыңа кеп орнасын. Ағайын тума құңсыңда еш жамалық болмасын. Мінекі тендір басылығы 11.91-дің несіне арнап, мінекі дастырхан жайып адамдарды шақырып отырған екен. Рахмет, мәртебесі бәлент болсын. Ендігі жағымда со барлық нелері жүрсе берсін. Талаплар оң болсын. Аумин. Рахмет аға сізге. Рахмет аға демен. Ал шай бергізім балалар сізге тығылып қалды. Ал біз келеді ғой айтамыз ғой. Міне, қазір ресторанның ішінен шықтық, көрдік, біраз халық келіп кетті. Енді айтатұғынымыз осы такси компаниясы, яғни 1191 компаниясының жамиятына, қызметкерлеріне, бәршесіне Алла разы болсын, сондай халыққа аса ауқат беріп отқанына. Алдағы жұмыстарында табыс тілейміз. Одан кейін мен де енді көпшілік айтуы мүмкін, сақ инсандар нетпай көрмей ма, я болмаса халық арасында пазл жоқ қой деп. Енді олар себеп кеше нетпай досымыздың, яғни кегелде бір ажыпам шығар жүрбеде науқас ауырып отырған. Сол қайтыс болған екен. Жай жәннатта болсын. Со апамыздың намазына кетті бүгін. Болмаса бүйірде өзен болар еді біргелікте. Со ойласып едік 1191 компаниясының, такси компаниясының со несіне біргелікте келеміз деп. Сондай. Бәршеңізге рахмет. Сау саламатта болыңыз.